Бір түннің ішінде жүздеген баспананы тасқын суы шайған Қарағандыдағы Ғабиден Мұстафин ауылы тұрғындарының кейбірі әлі үйсіз жүр. Осыдан 2 жыл бұрын табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккен отбасылар үйді қойып, қордан бөлінуі тиіс ақшаны да көрмегендерін айтады. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатып берсін. Не деуші еді, сабыр түрі саралтын негізі тостым, енді әйтеу береді ғой. Бұзақта даже көп кісілер. Ну, 2 жылдай ма? 2 жыл 14-15, наверное. 15, 2 жылдай, наверное. 2 жыл болған жоқ әлі. Миллиондаған ақшаларын алмаған тұрғындардан уәде етілген пәтерлерін күтіп жүргендер көп. Үйі суға кеткен Татьяна Филиукованың анасы қартайған шағында бір жыл бойы жақынның үйін жағалап жүр. Бір жарым жылдан бері 4 қабырғасы ғана қалған баспанасы жөндейміз деген басшылардан әлі хабар жоқ деп қапалы. Ал шенеуніктер қордағы ақшаның аздығына байланысты бәріне бірдей көмектесе алмаймыз деп отыр. Это семьи, те, которые... Құжаттарын рәсімдеп үлгермеген, немесе екі баспанасы бар адамдарға үй салуға бюджеттен ақша бөле алмаймыз. Оларға арнайы қор құрылған. Кейбірі үй тұрғызудан бас тартып, ақшалай көмек сұраған. Бүгін ғана екі жанұя тиесілі ақшаларын алды. Су тасқыны болған жылы құрылған көмек қорының көмегін қанша отбасы көрмеген. Шенеуніктер неге бір жылдан бері үнсіз отыр? Әлде нақты себеп бар ма? Осы жайлы сенбі күні сараптама бағдарламасынан білесіздер.